мамандығын шексіз сүйетін жандар көп. Солардың бірі біздің әріптесіміз, белгілі тележурналист Гүлнар Омарбекова. Хабар арнасында қызмет еткен 17 жыл ішінде ол жаңалықтар қызметіне 5000-дай бейнематериал дайындаған. Көрерменге сүбелі дүниелерді көрсете білген білгір журналист туралы келесі сюжетте. Жаны нәзік, әрдайым жақсыл жасауға сығып тұратын Гүлнар Османқызының мамандығына деген құрмет ерекше. Көрерменге сапалы дүние ұсынуға деген жауапкершілігінен бөлек, кейіпкерлермен байланысын үзбей, олардың жетістігімен мақтанып, қиындығына қашанда қол созу әзір. Түсірілімнен келе сала әріптестеріме қандай адамдармен жүздескенімді, қандай әсер алғанымды жеткізгенше асығамын. Әр адам өзінше бір әлем. Кейіпкерлерімнің бәрі болмаса да, біраз есімде қалыпты. Мамандығым сонысымен де қызық. Үшем дүниеге келген отбасының пәтер алуына, науқас балалардың емделуіне, ауылдағы ауызсу мәселесінің шешілуіне оның репортаждарының ықпалы болды. Ал өнерді ол ерекше жақсы көреді. Мұның сыры оның өскен ортасында болса керек. Әкесі Асман Дүйімбай Қазақ радиосындағы алғашқы диктерлардың бірі. Қазақ телефильмде режиссер. Ал анасы Күләш Әшкеева соғысшылдары Қазақстанға көшірілген Орталық Азияда бірлескен Мосфильмде кейін Қазақ телевизиясында қызмет еткен. Атанам менің балалар дәрігер болуымды қалады. Сол бастамамен медицина институтының педиатрия факультетіне түстім. Бірақ бірінші курстан соң анам екеуміз әкеме айтпай құжаттарды алып, қазудың журналистика факультетіне тапсырдық. Журналистикадағы жолым осылай басталды. Еңбек жолын Қазақстанның мемлекеттік хабар тарату комитетінен бастаған Гүлнар Османқызы хабар арнасының қазығы қадалған күнінен бастап еңбек етті. Уақытқа тәуелді жаңалықтарда жүріп ақ көрерменге сүбелі дүниелерді көрсете білді. Ол архивпен жұмыс жасаған жақсы көреді. Өзі түсіріп келген дүниені жан жақты ашып көрсету үшін ол бейне қорды көп пайдаланады. Арғы өткен тарихымен бүгінгісімен байланыстырып, дәл қазіргі уақыттың талабына үрдісіне сай етіп жеткізе білу, ол Гүлнардың шеберлігі деп айтар едім. Оның тағы бір айта кететін, бүгін көрермендер жақсы біледі, оның қоңыр керемет дауысы. Отбасым басты тірегім дейтін Гүлнар Османқызы екі қыз тәрбиелеп, үш немереге әже болды. Ал бір жерде табан аудармай қызмет ету бірлігі мығым ұжымның арқасы дейді әріптесіміз. Гүлжан Көленқызы, Айдар Әбдешев, 24 кезет, Алматы.